Өңірімізде екі бірде ресейлік Низко Цен дүкені жұмыс істеуде. Оның біреуі Булаев қаласында болса, енді бірі Петропавлда жайғасқан. Бүгінде облыс орталығындағы аталмыш сауда нүктесінде 60% отандық өнім, қалған 40% шетелдік тауар саудаланады. Айту керек, Болатбаев көшесі 3-кі мекен жайындағы бұл дүкен 100 көлікке шақталған автотұрағымен де ерекше. Бұл шетелдік кәсіпкерлердің 57-ші Низко Цен дүкені. Оның 55-і Ресейде, ал қалған екеуі біздің өңірімізде аймақаралық әріптестік аясында ашылған. По договоренностям, достигнутым между губернаторами. 2015 жылы солтүстік Қазақстан облысының әкімімен омбы қаласының губернаторы әріптестік орнатып, солтүстік өңірден Низко Цен дүкендер желісін аштық. Біреуі Булаев қаласында, ал тағы біреуі Петропавлда орын тепті. Клиенттерімізге барлық жағдай жасалған. Сатушыларымызда олардың көңілдерін тауып, жақсы қызмет көрсетуге тырысып жатыр. Мұнда жайғасқан тауардың 60% отандық өнім, қалған 40% шетелден әкелінеді. Бағасы да қол жетімді. Акцияларда тұрақты түрде ұйымдастырылып тұрады. Күн сайын дүкен сөрелеріне 1000 тауар жеңілдетілген бағамен қойылады. Мәселен, 1,5 келілік мына кір содасын 707 теңгеге сатып алуға болады. Бұл жерден керектінің бәрін табуға болады. Шылық пен демалысқа арналған құралдар да баршылық. Мәселен, мына құрамалы мангалдың бағасы небәрі 588 теңгені құрайды. Сондай-ақ мұнда жергілікті Байрон макарондары 75 теңге. Добрый шырының литрі 229 теңгеден саудалануда. Ал мынау тоңазытқыштарда жартылай мұздатылған өнімдермен ет және балықты жайғастырған. Бұл тауарлар клиенттің қолына тек балғын әрі сапалы түрінде ғана түседі. Өйткені оларды мұндай күйде сақтауға дәл мына инновациялық техника көмектеседі. Первый раз в магазине. Бұл дүкенге бірінші рет келіп тұрмын. Өзіме ұнады. Тауардың бағасы да қол жетінді. Бәрі арзан. Кәмпиттер мен тәтті дәмділер де бар. Бұл дүкен көңілімен шықты. Хлеб, колбаса. Нан, колбаса мен шай, тәтті дәмділер алдым. Бағасы да тиімді. Енді осы маңдағы тұрғындардың дені Низко Ценге келетін шығар. Күнде таңертеңгілік уақытта Низко Ценнен петропавлдықтар ыстық нан мен тәтті тоқаштар сатып ала алады. Өйткені бұл өнімдерді мұндағы аспаздар өздері әзірлейді. Оның дайындау техникасы да өзгеше. Қойманың алып жатқан аумағы да ауқымды. 1465 шаршыны құрайды. Іші кең әрі клиенттердің ыңғайына қарай жасалған. Хожу я сюда постоянно. Мен мұнда жиі келемін. Таңертең және кешке. Дүкеннің іші маған ұнады. Өте кең. Себетпен ешкімге кедергі жасамай жүруге болады. Живу здесь. Мен осы маңда тұрамын. Біздің үйдің қасында мынадай алып дүкеннің ашылғанына қуаныштымын. Өте ыңғайлы. Низко Цен дүкенінде 30 адам жұмыс жасайды. Оның барлығы да Петропавл қаласының тұрғындары. Олар клиенттерге таңғы сағат 9-дан кешкі 23:00-ге дейін қызмет көрсетеді. Сотрудники нашего магазина. Мұндағы қызметкерлер өз жұмыстарына аса жауапкершілікпен қарайды. Өйткені біз клиенттерге сапалы өнімді ғана саудалаймыз. Мәселен, күн сайын жұмысшыларымыз өнімдердің жарамдылық мерзімін тексереді. Бұдан бөлек, бұл қоймадан солтүстік қазақстандықтар азық-түліктен өзге де тауарды таба алады. Айта кеткен жөн, мұнда темір тұлпар иелеріне де жағдай жасалған. Мәселен, дүкен маңында 100 көлікке арналған автотұрақ бар. Айгер Мержанова, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.